Баршаңызға сәлем достар, менің каналыма қош келдіңіздер. Мен бүгін сіздермен картопты дранигидің рецептісімен бөлісетін боламын. Құрамы өте қарапайым және де өте тез дайын болады. Видеоны соңына дейін қараңыздар. Ең алдымен бізге қажетті 7 штук картопты, 1 штук пиязды жақсылап аршып тазалап алатын боламыз. Одан кейін картопты үккіштен өткізіп, ал пиязды өте ұсақ етіп турап шығатын боламыз. Осылай екеуін де дайындап аламыз. Ендігі кезекте пиязды картоптың үстіне саламыз. Оның үстіне 2 жұмыртқамызды саламыз. Тұзымызды саламыз. Жақсылап араластыратын боламыз. Біркелкі масса болғанда 6 ас қасық ұнымызды салатын боламыз. Мінекей бізде араласқанда осындай масса шығады. Енді табамызды қыздырамыз. Ішіне аз мөлшерде май құятын боламыз. Майымыз қызғанда қасықтың көмегімен жаңағы массамыздан осылай кішкене етіп алып, дөңгелек тәріздес етіп пісіріп алатын боламыз. Табанның асты орташа болып тұру керек. Осылай барлығын салып болғаннан кейін бетін жауып пісіретін боламыз, және де астын осылай қызарғаннан кейін екінші бетіне аударатын боламыз. Оттың орташа болуы маңызды, себебі бізде картопымыз толықтай пісуі үшін. Тағы да бетін жабамыз да, асты да піскенше пісіріп алатын боламыз. Осылай тәрелкемізге салып аламыз. Бізде өте тез піседі, өте жылдам дайын болады. Асығып тұрған кезде жасайтын керемет тағамдардың бірі. Тағы да екінші бөлігін осылай салып шығамыз. Және де бетін тағы да қақпағын жауып, асты қызарғанша пісіріп, екінші бетін тағы да аударатын боламыз. Міне біздің осымен картопты дранигилеріміз дайын, өте тез арада дайын болады. Дәл осы рецептпен жасасаңыздар еш өкінбейсіздер. Видеоны соңына дейін қарағандарыңызға көп рахмет. Егер де менің каналыма жазылмаған болсаңыз жазылып, видеоларымды қарап, лайк басып, қолдау білдіріп кетіңіздер.